Қайырлы кеш көрермен, ұлттық арнада ақпараттың арнайы шығарылымы, студияда Армангүл Тоқтамұрат, сурд аудармада Самал Нұрым. Су тасқынан зардап шеккен бірде-бір адам ескерусіз қалмайды. Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев еліміздің бірқатар аймағындағы тасқын салдарынан қалыптасқан күрделі жағдайға байланысты Қазақстан халқына үндеу жариялады. Президент үкіметке шығындарды өтеудің тиімді жолдарын шұғыл қарастыруға тапсырма берді. Ал берілетін өтемақы шығынды толық жабуы қажет. Кебзе жылының көктемде Қазақстанның біраз аймағы толарсағынан су кешуге мәжбір. Қарғын су қарқына қатты. Мыңдаған адам үй-жай қора қопсысын суға беріп, талғармап қалды. Президент бұл табиғи апат соңғы 80 жылдан бергі көлем жағынан ең ірісі деп айтты. Су тасқынына байланысты еліміздің 10 аймағында төтенше жағдай жарияланды. Яғни Абай, Ақмола, Ақтөбе, Атырау, Батыс Қазақстан, Қарағанды, Қостанай, Павлодар, солтүстік Қазақстан және Ұлытау облыстарында атқарушы органдар жіберген олқылықтарды түзеу үшін мен шұғыл түрде нақты тапсырмаларды бердім. Үкіметке нақты тапсырмалар берілді, қазір барлық қажетті шара қолға алынып жатыр. Қасым-Жомарт Тоқаев бұның бәрі тікелей өз бақылауында екенін айтты. Үкімет қарғын судың салдарын жоюға бар күшін салуда. Премьер-министрдің басшылығымен республикалық штаб құрылды. Премьер-министрдің өзі, оның орынбасарлары және төтенше жағдайлар министрі апат болған аймақтарды аралап жүр. Барлық құтқару жұмыстары менің тікелей бақылауымда. Су тасқынмен күресуге төтенше жағдайлар министрлігінің барлық ресурсы тартылған. Сондай-ақ полицейлер мен әскерилер және ұлттық қауіпсіздік комитетінің мамандары белсене атсалысып жатыр, деді президент. Сын сәтте ондаған мың волонтер көмегі де үлкен қолғабыс. Мемлекет басшысы шаңырағымен қатар төрт түлігі суға кеткен тұрғындардың барлық шығыны өтеледі деп қадап айтты. Жағдай өте күрделі болса да біз қиындықты міндетті түрде еңсереміз. Барлығын қалпына келтіреміз. Ең бастысы азаматтардың амандығы. Тасқын судан зардап шеккен азаматтарға айтарым. Мемлекет бірде бір адамды ескерусіз қалдырмайды. Баршаңызға қаржылық және басқа да көмек беріледі. Материалдық шығындар толық өтеледі. Халыққа көмектесу үшін үкіметке мемлекеттік материалдық резервті пайдалануды тапсырамын. Сондай-ақ, үкімет шығындарды өтеудің тиімді жолдарын шұғыл қарастыруға тиіс. Оны зардап шеккен азаматтарға жан-жақты түсіндіру керек. Берілетін өтемақы шығынды толық жабу қажет. Біз алапат су тасқынан тиісті қорытынды шығаруымыз керек. Қасым-Жомарт Тоқаев жіберілген олқылықтарды түзетіп, тиісті сабақ алу керектігін айтты. Бірқатар саланы өзгеріс күтіп тұрым. Апаттардың алдын алу жұмысындағы кемшіліктен бастап, су шаруашылығы мамандарының тапшы болуы, табиғатқа немқұрайлы қарауға дейін көп мәселені реттеу қажет. Үкімет және жергілікті атқарушы органдар су тасқынымен күресті тиімді үлестіріп отыруға тиіс. Су басқан аумақтарда құқықтық тәртіпті қамтамасыз ету қажет. Менің бұйрығыммен апатқа қарсы күреске қорғаныс министрлігі қосымша әскери күштердің жолдайды. Президент тапсырмасымен жағдай күрделі аймақтарға вице-премьерлер барып, өздері іс басында қарғын сумен күрес жұмысын қадағалайды. Атқарылып жатқан жұмыстар жайында жұртты үздіксіз хабардар етіп отыруы тиіс. Сонымен қатар мемлекет басшысы жалған ақпарат таратпауға үндеді. Бұқаралық ақпарат құралдарына, белсенді азаматтарға және блогерлерге айтарым, жұртты дүрбелеңге салатын жалған ақпараттарды таратпау қажет. Қазіргі уақытта билік пен қоғамды ұйыстыратын әрекеттер жасау аса маңызды. Азаматтарды тек қана ресми ақпарат көздеріне сүйенуге шақырам. Сөз соңында Қасым-Жомарт Тоқаев тасқынмен күресте күн түн демей қызмет қылып жүрген құтқарушылар мен еріктілерге және атсалысып жатқан барша жұртқа алғысын айтты. Осындай қиын қыстау кезде бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығару айрықша маңызды екенін айтты. Шерхан Жамбулұлы, Ботагөз Қайырбекова, президент теле радио кешенінің көмегімен, Қазақстан ұлттық арнасы.
Атырау облысы Жылой ауданында төтенше жағдай жарияланғанына бүгін екінші күн. Жағдай әлі де тұрақсыз. Дегенмен жауаптылар қауіптің алдын алуға бар күш жігерін салып жатыр. Қазіргі ахуалды баяндау үшін әріптесім Нұрсұлтан Нұрсый тікелей байланысқа шықты. Нұрсұлтан, қайырлы кеш, сіз эфирдесіз. Тыңдап тұрмыз. Я Армангүл, қауіпсіз елдеріміз судың деңгейі сағат сайын көтерілуде. Қазір жауаптылар тәулік бойы эвакуациялау жұмыстарымен айналысып жатыр. Тағы қандай елді мекендерге қауіп бар? Ол туралы біз Жылыбой ауданы әкімінің орынбасары Гүлнафис Айшуақовадан білейік. Гүлнафис ханым, Құлсары маңындағы тағы қандай елді мекендерге қауіп бар? Қазір таңда Жылы ауданына қарасты Құлсары қаласында 5-ші ауыл, Жадырасын ықшам ауданы және Жылы ауданына қарасты Тұрғызба, Шоқпартуға елді мекендерде қауіп бар. Дегенмен де ол жерде еріктілермен және арнайы техникалармен қауіпті сейілту мақсатында тиісті жұмыстар атқарылды. Дәл қазір техника жеткілікті ме? Қазір таңда техникалар жеткілікті деп есептеймін. Және де қазіргі осы аудандағы, яғни Құлсары қаласындағы тұрғын үйлердің қауіпсіздік жағы қалай болып жатыр? Қазақстанда тұрғын үйлердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында жаңа айтып кеткендей еріктілермен және де арнайы техникалармен қамтамасыз етілуде. Аудан әкімдігімен әр қауіпті деген аймаққа біз жауапты мамандарды бекітіп қойып отырық. Сол жауапты мамандарымыз біздің арнайы мына жылаудан аудан әкімдігі жанында құрылған штабқа дереу хабарлама беріп, жаңағы осындай техниканың қажеттілігі жөнінде хабарлама беріп отырады және де қандай инертті материал керек екенін хабарлап отырады. Сол шығару әрекет етіп біз өз тарапымыздан мына соны жеткіруін қамтамасыз етудеміз. Және де осы Құлсары қаласына гуманитарлық көмек жөнелтіліп жатыр ма? Азық түлік және де осы тұрмыстық қажеттіліктерге байланысты. Қазіргі таңда теңіз кен орнында орналасқан ірі компаниялар, Юрисес компаниясы бар және Карат мекемесі бар. Біз осы ауданда мына қауіпті аймақтарда қызмет атқарып жүрген еріктілерімізбен арнайы техникалар жүргізушілеріне ыстық тамақпен қамтамасыз етіп отыр. Енді ол қазіргі таңда сондай ақ мына біздің эвакуациялық жұмыстар жүргізіліп жатыр ғой, соған байланысты осы теңіз кен орнына жіберіп жатқан азаматтарымыз мына екі ортада арақашықты есептеп отыр. Біз соларға да сол азық түлікті ыстық тамақпен қамтамасыз етуді ұйымдастырып отырмыз. Рахмет, Гүлнәбіс ханым. Соңғы ақпараттарға сәйкес Құлсары қаласынан қауіпсіз жерге көшірілген, яғни тасымалданған тұрғындардың саны 16 мыңға жеткен. Бұл жұмыстар түні бойы жалғасатын болады. Армангүл, рахмет әріптес. Су кірген Құлсары тұрғындары Атырау қаласына, теңіз кенішіндегі вахталық қалашыққа және Маңғыстау облысының Бейнеу ауданына көшірілген. Құлсары Атырау қаласынан 220 шақырым жерде орналасқан. 72 жылдан бері Жылой ауданының орталығы. Халқының саны 66 мыңға жуықтайды. Құлсары Атырау облысындағы жалғыз моноқала. Шаһардың экономикасы теңіз кен орнын игеру орталығы болып табылады. Мұнай газ өндіреді. Атырауда тасқыннан зардап шеккендерге көмек көрсету күшейтілді. Қазір қалада арнайы штаб құрылып, волонтерлер гуманитарлық көмек жинап жатыр. Әріптесім Жандос Темірғали толығырақ айтып берсін. Жандос, қайырлы кеш, сіз эфирде, сіз тыңдап тұрмыз. Жандос? Қазір мұнда жұмыс қайнап жатыр. 100-ге жуық волонтер келген заттарды буып түйіп, жинақтап, Құлсарға жөнелтуге әзірлеу үстінде. Бір күннің ішінде 4 тоннадай гуманитарлық көмек жиналды. Оған қазіргі есеп бойынша 1600-дей атыраулық үлес қосқан. Жалпы мына үлкен көрме орталығы 4 секцияға бөлінген. Жаңа біз өткен жерде азық түлік жиналады, ал мына жақта бөгетті тұрғызуға арналған құрал жабдықтар, күрек, шелек, қолғап сияқты дүниелер. Ал мына жақтағы секцияда гуманитарлық көмекке ең қажетті зат, мынау гигиеналық заттар және соңғы бізде мына жақта болып табылады, бұл төсек, киім, кешек сияқты дүниелер. Қазір біз осы гуманитарлық көмек жинап жатқан жастардың бірімен сұхбаттасайық. Осы жерде енді қауырт жұмыс болып жатыр, шынын айту керек. Асуханмен сұхбаттасайықшы. Асухан, жұмысыңды бізге кішкене үзе тұрсаң, біз үшін қалай болып жатыр жұмыс қарқыны? Бүгінгі күні Атырау қаласында көрме орталығында таңертең 9-дан бастап Құлсары қаласына гуманитарлық көмек жинақталуды бастады. Өз жұмысын мына жерде 100-ге жуық волонтерлар, қала тұрғындары біздермен бірге қызмет жасауда және де осы таңертең 9-дан қазіргі уақытқа дейін бізге 1700-ге жуық
қала тұрғыны өз гуманитарлық көмегін жеткізді. Енді кеш болды ғой, адамдар саябырсаған жоқ па? Адам аяғы әлі деп. Құсар тұрғындарына деген гуманитарлық көмегі әлі де қабылдануда. Қашан жөнелтіледі жүк? Қазір таңда гуманитарлық көмекті жеткізу әкелушілердің саны тоқтамауына байланысты әзірше уақыты нақтыланбаған, сол себептен біз қабылдауды жалғастырамыз. Рахмет, Асылхан, іске сәт. Қадірлі көрермен, жалпы Атырауда жайық өзенінде де жағдай күрделі. Осы жайық өзеніндегі жағаны бекіту жұмыстарына волонтерлер атсалысып жатыр. Ол үшін арнайы штаб құрылды. Жайық жалауы бойынша қауіпті деп белгіленген 100 учаскеде қазір волонтерлер тұрғындармен бірге жұмысқа кіріскен. Қалыптасқан ахуалға байланысты бір ғана Атырау қаласының өзінде 5000-ға жуық волонтер атсалысып жатыр. Студия. Рахмет, әріптес. Көрермен штабтан тікелей байланысқа шығып ақпарат берген әріптесім Жандос Темірғали болатын. Бес өңірдегі су қоймалары лық толды. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде су ресурстары және ирригация министрлігінің ресми өкілі Мөлдір Әбдуәлиева хабарлады. Айтуынша, Ақмола облысындағы екі ірі су қоймасы орта есеппен 99%-ға толған. Ондағы екі нысанда транзиттік режимде жұмыс істейді. Ал Ақтөбе облысындағы екі ірі су қоймасын толтыру 95%-ды құрайды деді. Ведомство өкілінің сөзінше, барлық аймақтағы нысандар штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. Су тасқына байланысты орталық коммуникациялар қызметінде республикалық ақпараттық штаб құрылды. Бұл туралы мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин әлеуметтік желіде жазды. Айтуынша, бұл штаб бақ өкілдерін құзырлы органдардан түскен мәліметпен тәулік бойы қамтамасыз етеді. Бүгіннен бастап төтенше жағдайлар, қорғаныс, ішкі істер министрліктері, Қазгидромет және басқа да мекеме өкілдерінің қатысуымен қосымша онлайн брифингтер ұйымдастырылады. Төтенше жағдай жарияланған 10 аймақтан жергілікті штабтармен онлайн брифингтер жоспарланып отыр, деді Ерлан Қарин. Қостанай және Тобыл қалаларына іргелес елді мекендерді су басу мүмкін. Өңірдегі ахуалды премьер-министр барып көрді. Олжас Бектенов Тобыл өзен тікұшақпен аралап, жағдаймен танысты. Су қоймаларының толық деңгейі максималды межеге жақындап қалған, үкімет басшысы ең басты міндет тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету екенін жеткізді. Жұмыстар күшейтілген режимде жүргізілуде, елді мекендерде арнайы бөгеттер салынып, суларды басқа жаққа бұру үшін арықтар дайындалуда. Осы өмірімде қазір 52-демін бірінші рет көріп отырмын, Тобыл мындай болған. Осы бүгін волонтер болып таңертеңнен бері жұмыс істеп отырмыз. Болжам бойынша ерген қар суы салдарынан су деңгейі тағы да ұлғаяды деп күтілуде. Алдын алу мақсатында Қарасу және Тобыл өзендерінде мұз жару жұмыстары жүргізілді. 6 апреля городской акимат объявил ЧС. Бүгін 6 сәуір күні Қостанай қаласының әкімдігі төтенше жағдай жариялады. 3000-нан аса адам эвакуацияланды. Уақытша орналастыру пункттеріне 632 адам қоныстанды. Қарасу және Тобыл өзендерінде мұз жару жұмыстары жүргізілді. Ал Атырау қаласына арнайы іссапармен барған үкімет басшысының орынбасары Қанат Бозымбаев Ақтөбе облысымен шекара аумағын тікұшақпен айналып көріп шықты. Жем өзендегі бүлінген бөгеттің жағдайын толығымен бақылауға алды. Кеше оның бұзылуы нәтижесінде Құлсары қаласының 2-ші және 3-ші учаскелері, Қарағай елді мекені және бірнеше шағын аудан су астында қалды. Қанат Бозымбаев Атырау облысының 3 ауданында күрделі су тасқыны жағдайы сақталып, 2 елді мекенге көлікпен қатынау әлі мүмкін болмай отырған жеткізді. Ақтөбе облысына 150 километр ұшықтық. Сонымен ұзындығы 150 километр, да? Кеңдігі кейбіреу жерде 10 километр, 20 километр, ол қазір өзен емес, ол не сияқты, теңіз сияқты болып отыр. Жағдайдың қалыпқа келтіру үшін бізге 3-4 күн керек болып отыр. Атырау қаласының да қаупі болуы мүмкін. ТШО бар бұл жақта, Қазтрансойл бар, КТК бар, арғайсына ана елді мекендерді бөліп береміз, тиісті дамбалар, тиісті бөгеттерді салады, жергілікті билік оны қадағалап отырады.
Оралда жайық өзенінің жайылмасында орналасқан саяжайлар жарық газдан ажыратылады. Қала әкімдігі амалсыздан осындай шешім қабылдады. Өйткені тұрғындар эвакуациялау туралы хабарламаға құлақ аспай алдын ала көшуден бас тартып отыр. Бүгінде өзен алабындағы 55 саяжайда 10 мың адам тұрып жатыр. Дәл қазір жайық жағалауын бекіту жұмысы күшейтілді. Өзен деңгейі шекті меже 8,5 метрден асқанда қаланың Куренья ауданында су басу ықтимал. Сондықтан бөгеттер нығайтылып, топырақпен бекітіліп жатыр. Барлық күш осы жұмысқа жұмылдырылған. Соңғы күндері тек шахар бойынша 120 мың құм толы қапшық дайындалған. Мамандардың мәліметінше 1942-1957 жылдары жайықтың суы 9-10 метрге дейін көтеріліп, қаланың көп бөлігін су басқан. Биыл да сондай жағдай қайталану мүмкін деген болжам бар. Қазір қалада жаңбыр жауып, жағдай күрделене түсті. Сейсенбі, сәрсенбі күндерінен бастап, барлық саяжайлардағы электрқуатты және көгілдір отынды айыру жұмыстарын бастаймыз. Бұл азаматтық қорғаныс заңының 56-шы бабына сәйкес, яғни ешқандай кедергісіз, ешқандай проблемасыз эвакуациялау жұмыстарын жүргізу үшін осындай шараға барып отырмыз. Қарулы күштердің әскери инженерлері Ақтөбе облысына жетті. Олар табиғи апат аймағындағы елді мекендермен жол қатынасын қалпына келтіреді. Осы мақсатта ойыл өзеніне паром өткелін орнататын болады. Ал 99-да 116 әскери бөлімнің сарбаздары Құлсары қаласының іргесіндегі жем өзенінің арнасын бұру жұмыстарын бастады. Нәтижесінде өзендегі су деңгейі төмендейді. Қазір Атырау облысының Қарабау мен Құлсары елді мекеніне 115 әскери қызметкер жұмылдырылды. Олар 3000-нан аса құмға толы қапты дайындап, тасқының алдын алу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Маңғыстауда тасқын судан зардап шеккендерді уақытша қабылдайтын 201 пункт ашылды. Соңғы мәліметтер бойынша оларға 16 мыңға жуық адам орналастырылған. Эвакуацияланғандарға жергілікті тұрғындар, еріктілер жан-жақты қолдау көрсетіп жатыр. Аягөз Оралбайқызы тарқатып айтады. Көрші облыстан келгендердің көпшілігі Бейнеу ауданы Боранқұл ауылында. Елді мекендегі мектеп, спортзал, мешіт, мәдениет үйі мен жекеменшік ғимараттарда барлығы 7000-нан астам адам бар. Бейнеу ауылына да осынша адам орналастырылды. Есет, Сарға елді мекендеріндегі уақытша қабылдау орындарында 500-ге жуық адам бар. Тағы 1000-дайы Ақтау қаласына жіберілген. Кінде деген пойызға бардық. Пойыз деген уже толып кетті, кетіп қалды. Машина кетті вокзалға. Бейнеуге дейін апарды. Біздерді. Енді келдік мұнда, жаттық, бер тегін, тамақ бер береді. Үлкен рахмет. Бейнеулік еріктілер эвакуацияланғандарға жан-жақты көмек көрсетіп жатыр. Олар көрпе төсектер мен қажетті құрал-жабдықтарды жеткізіп, қолдау көрсетуде. Бүгін қоғамдық кеңес, ардагерлер кеңесі мен аудан басшылығы уақытша қабылдау пунктіндегі адамдардың қал-жағдайларын сұрады. Аудан әкімі Рахымжан Шалбаев жылойлықтарға жағдай жасап, көмек көрсететіндерін жеткізді. Осы келген азаматтардың барлығын мектептерде, спорт залдарда, белгілі ойын активті залдарда жатақ орындар ұйымдастырып, бөлісіп ұйымдастырдық. Балалармен отырғандарға бөлек бөлме ұйымдастырып, және бір науқас үлкен кісілерге бөлек жатақханадан орын бердік. Біздің азаматтар дұң жомарттығы өте жоғары. Бүгінгі таңда мен қонақ ас беремін, мен қонақ ас беремін, біздің үйімізге жүр, біздің үйімізге жүр деген халықтың саны асып жетіледі. Сіздерге мың алғыс. Ал Ақтауда бір қатар оқу орны студенттік жатақханалардағы бос орындарға Атырау облысынан көшірілген халықты қабылдауға дайын екендерін хабарлады. Онда төсек орын, жуынатын бөлмелермен жабдықталған 600 орын әзір. Жалпы аймақта 201 уақытша қабылдау пункті бар. Аягөз Оралбайқызы, Зілбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы, Маңғыстау облысы. Солтүстік Қазақстанда ауыл тұрғындары су тасқының алдын алуға көмектесуде. Қызылжар ауданында 150-ге жуық адам инертті материалдарды қаптап, бөгеттерді нығайтуға жәрдемдесті. Еріктілер тұрғындармен кездесіп, су тасқыны бола қалса, қалай әрекет ету қажеттігін түсіндірді. Тепличный ауылында 360 шаңырақ түтін түтетіп отыр. 2017 жылы тасқын болып, елді мекеннің жартысына жуығын су басып қалған еді. Биылда Есіл өзенінен қауіп төніп тұр. Жауапты органдар табиғи апаттың алдын алуға барынша күш салуда. Оларға бірнеше күннен бері ауыл тұрғындары да көмектесіп жатыр. Көршілес елді мекендерден келгендер бар. Солардың бірі Қабдолла Бейісхан. Бескөл ауылдық парасат мектебінің мұғалімі тасқын қаупі төніп тұрғанда бейжай қала алмағанын айтады. Үйде жата алмадық. Себебі біз қазақ жалпы ұлтты бұйысып, бірге жұмыс істейтін халықпыз ғой. Сол себепті көмекке келдік, бірге істей болып. Біздің мектеп мұғалімдерінің барлығы ер азаматтар жұмылдырылды.
Бұл бүгін ғана емес, алдында да осы шараға атсасқан. Еріктілер қауіпті аймақта орналасқан баспаналарды аралап, халыққа ақпараттық парақшалар таратты. Тұрғындармен қоса төрт клубты тіркеуге алды. У нас получается в Бишкуле, во второй школе будет эвакуационный пункт. Көмекке келген тұрғындарға арнайы ас әзірленді. Жалпы Қызылжар ауданында су басу қаупі бар 15 елді мекен тіркелді. 13 мектепте эвакуациялық пункт ашылды. Сырттан ауылға келетін суларды басқа жаққа бұрып, техника жұмылдырып, жерлерді қазып, арықтарды, каналдарды ашып, бәлігі көздерін ашып, басқа жаққа бұрып жатырмыз. Сосын енді техникалық жағынан мотопомпаларды бәлігін суларды айдап. Облыста 29 наурыздан бері 28 үйге су кірді. 70-тен астам адам мен 200 басмал қауіпсіз жерге көшірілді. Эльмира Каленова, Ерлан Қалиев, Қазақстан ұлттық арнасы, солтүстік Қазақстан. Тасқын су бөгеттерін салу маңызды екенін көрсетті. География және су қауіпсіздік институтының төрағасы Ахмет Қалмедеу осылай деді. Сарапшының сөзінше, табиғи апаттың алдын алу үшін ең алдымен қардың еруін жасанды түрде ұзартуға болар еді дейді. Сондай ақ қарғын судың алдын алуға ағаштарды көбірек отырғызу да өз әсерін тигізеді деген ойда. Сондай ақ әр өзенге тосқауыл су бөгеттерін салу маңызды екенін айтты. Мәселен, Германия мен Қытайдағыдай өзеннің екі жағынан да дамба салуды қарастыру керек дейді. Өсімдік ағаш сосынген бағана көп жылдық шөптер бар. Қыстығын өзі қарды тоқтатады. Сондықтан қарды еру уағы ұзаяды. Совет өкметінде кен тараған қар тоқтату мәселесі. Ол қарды бағанаға қыстығын еріп, қардың еріп кету мегзенін ұзарту. Мысалы, қыстығыны беттерге қарыма қарсы қарды жинайды. Специально прицеппен трактор жүріп, жал-жалғып жинап тастайды қарды. Сол қар жал-жал болып жатқанға, сол жері қар жиналады бір жағынан. Сосынген ол қар мұз болады. Сосынген оны еру мәзімі ұзарады. Еліміздегі саяси партиялардың жетекшілері әлеуметтік желідегі парақшаларында президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың халыққа үндеуіне қатысты пікірін білдірді. Фракция жетекшілері тұтас халқымыздың елдік танытып, апат салдарын жоюға барынша күш салып жатқанын атап өтті. Қазір су тасқыны болып жатқан өңірлерде мәжіліс депутаттары да жүр. Тұрғындардың талап-тілектерін тиісті органдарға жеткізуде. Осындай сын сағатта президентпен бірге барлығымыз бір-бірімізге сүйеу болып, қолдау көрсету аса маңызды дейді. Партия жетекшілері. Ресейдің Орынбор облысындағы Орск қаласында су бөгеті жарылып, төрт адам қайтыс болды. Өңірде төтенше жағдай режимі енгізілді. Мұндай жағдай 100 жылда тіркелмеген. Қазір мектептерде уақытша орталықтар ашылып, тұрғындар сонда көшіріп жатыр. 4000 үйге қауіп төнді. Онда 11 мыңдай адам тұрады. Кей аудандарда қауіпсіздік шарасы ретінде газ бен жарық өшірілген. Өңір басшысы су басқан аудандардың тұрғындарын үйлерін тастап, эвакуациялауын талап етті. Эвакуациядан бас тартқан тұрғындар полиция көмегімен мәжбүрлі түрде көшіріледі. Мамандардың айтуынша, үш елді мекен су астында кетуі мүмкін, Жайық өзеніндегі су деңгейі күрт көтеріліп, бөгет шыдас бермеген. Қазір апат салдарын жою жұмыстары жүргізіліп жатыр. Орыс қаласы Қазақстан шекарасына жақын орналасқан. Қазір тұрғындар эвакуациялануда, су бөгеті қалада орналасқан. 5 алдыңғы жүк тиегіш және 33 ауыр жүк тартылды. Мамандар қолдан келгенін бәрін жасайды. Жалпы көктемгі су тасқынан Ресейдің 36 өңірі зардап шекті. Әсіресе Қазақстанмен шекаралас Алтай, Самара облыстарында үйлерді су басты. Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар министрі Шыңғыс Арынов, Ресейдегі әріптесі төтенше жағдайлар министрі Александр Курниковпен тікелей байланысты. Екі ведомстваның басшылары су тасқыны жағдайымен әрекет ету шаралары туралы өзекті ақпаратпен шұғыл түрде алмасуда. Ал Австралияның жаңа оңтүстік Уэльс штатында суға кетіп бара жатқан 152 адам құтқарылды. Бұл аймақта алапат тасқының басталуына төпелеп жауған жаңбыр себеп болған. Құтқару операцияларының көбі штат астанасы Сиднейде жүргізілген. Ал көмек сұрап төтенше жағдайлар қызметіне хабарласқандардың саны 4000-нан асып отыр. Жергілікті синоптиктердің хабарлауынша, елдің оңтүстік шығысына өткен тәулікте түскен жауынның мөлшері бір айлық нормадан асып кеткен.
Мемлекет башысы Кыргызстан президенті Садыр Жапаровпен телефон арқылы сөйлесті. Бұл туралы Ақорданың баспасөз қызметі хабарлады. Президент Қасым Жомарт Тоқаев су тасқынына байланысты бауырлас елдің көрсеткен көмегі үшін Садыр Жапаровпен Кыргызстан халқына алғыс айтты. Сондай-ақ бұл гуманитарлық көмек екі ел арасындағы шынайы достықты, тығыз одақтастық қарым-қатынасты білдіретінін атап өтті. Сондай-ақ тараптар халықаралық және өңірлік күн тәртібі бойынша пікір алмасты. 270 тоннадан астам гуманитарлық көмек Жамбыл облысына келіп жетті. Қайырымдылық шарасы Қырғызстан президенті Садыр Жапаровтың тікелей тапсырмасымен жүзеге асты. Азық-түлік, киім-кешек және тағы басқа да қажетті заттар Атырау, Ақтөбе, Батыс Қазақстан және Қостанай облыстарының тұрғындарына жіберілмек. Қырғызстан үкіметі бұл үшін 40 миллион сом қаражат бөлген. 1 миллиард 700 миллион теңге су тасқынан зардап шеккендерге еліміздің ірі компаниялары осынша қаражат аударды. Мәселен, Қазақмыс корпорациясы Қазы Минералс тобымен бірлесіп 800 миллион теңге бөлген. Ал Қостанайдың Алюр және Странская Каз технокәсіпорындары Теміртаудың Қармет компаниясымен бірге 500 миллион теңге аударған. Қаражатты демеу Қазақстан қорына жіберген, ал табиғи ресурстарды өндіру және өңдеумен айналысатын Eurasian Resources Групп компаниясы 400 миллион теңге бөлген. Аталған кәсіпорын қаржылай көмектен бөлек Ақтөбе облысына 300 тонна қиыршық таш жеткізген. Сонымен қатар арнайы техникалар мен білікті мамандарында жіберіп жатқан хабарлады. Ал Қазақстан халқына қорының баспасөз қызметінің мәліметінше қорға 850 миллион теңге түскен. 30 сәуірге дейін қор бұл қаражатты зардап шеккендерге баспана салу үшін жібереді. Бүгін Шымкент қаласындағы Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері тасқын судан зардап шеккен Атырау облысына гуманитарлық көмек жөнелтті. Олар шаһардың екі жерінен арнайы бекет ашып, екі күннің ішінде 20 тоннаға жуық түрлі заттар жинаған. Оның ішінде 11 тонна макарон өнімдері, 5 тонна ауысы, 1 тонна химиялық заттар бар. Мұнан бөлек жылы киімдер, жастық пен матрац, полиэтилен қапшықтар бар. Қайырымдылық көмегінің сомасы 10 миллион теңгеден асады. Этнос өкілдері қазіргі таңда төтен жағдайға байланысты ашылған банктық есепшотқа қаржы аударуды жалғастырып жатыр. Шымкент қаласы ассамблея мүшелері, этномәдени бірлестіктері жүректен жүрекке акциясы аясында қолдан келгенше мына көмек беріп жатырмыз. Елімізге сабырлық берсін, еліміз тыныш болсын. Құдай қаласа бұндай жағдайлар басқа болмасын. Қайырымдылық керуені жобасы ел бойынша әлі жалғасып жатыр. Жергілікті тұрғындар 5 күннен бері тасқыннан зардап шеккен ағайынды қолдау мақсатында мешіттерге жылу жинауда. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы бастамашы болған шараға астаналық тұрғындар мен еріктілер белсенді түрде атсалысып жатыр. 4 күні тағы 2 газелді Ақтөбеге жіберген едік. Тағы да халықтың келуіне байланысты біз бүгін Оралға 1 газель жібердік. 4-ші газель деді. 5-ші газель тағы да Арқалық қаласына кетіп баратыр. 6-ші газель бос тұр, осы заттарды салып, оны тағы да Ақтөбеге жіберетін боламыз. Төзім мен бірлік бар жерде қандай нөбетті де еңсеруге болады. Қостанай облыстық мешітінің бас имамы осылай деп, жұртшылықты қиын сәтте жұдырықтай жұмылуға шақырды. Тасқыннан зардап шеккендерге көмек көрсетуден дін қызметкерлері де шет қалып жатқан жоқ. Осы уақытқа дейін облыс аумағындағы мешіттерден апат болған аймақтарға 10 жүк көлігімен гуманитарлық көмек жіберілген. Бабаларымыз айтқандай, болған іске болаттай бол дейді. Ең маңыздысы Аллаға шүкір. Адам шығыны жоқ. Ал енді дүние болғаннан кейін ол дүниенің орны толады. Сол себеппен иншалла қазір біз сабырлы болуымыз керек. Және де бүкіл халықты осы орайда Алла қаласа барлықтың бір жұдырықтай жұмылуға шақырамын. Иә, көмек көрсетуден ешкім шет қалып жатқан жоқ. Атырау облысында су тасқынына қарсы күреске 80 жастағы әже де атсалысып жатыр. Әлеуметтік желіде көпті сүйсіндірген зейнет жасындағы ананың еріктілерге көмектесіп жатқан бейне жазбасы тарады. Онда кейуана Атырау маңындағы Бейбарыс ауылында мектеп ұжымымен бірге еріктілердің қапшықтарын ашып көмектескен әлеуметтік желі қолданушылары бұл жастар үшін нағыз үлгі деген пікір білдірді.
Су басқан Құлсары қаласында 8 ұл дүниеге келді. Атырау облысы әкімдігінің мәліметінше нәрестелердің анасы Құлсары қаласындағы Жылой аудандық орталық ауруханасында босанған. Алайда нәрестелер қауіпсіздік мақсатында жедел жәрдем көлігімен Бейнеу аудандық ауруханасына жеткізілген. Облыс әкімдігі нәрестелердің жағдайы бір қалыпты екенін айтты. Енді тасқыннан зардап шеккен аймақтардағы құтқару жұмыстарымен гуманитарлық көмек көрсету сәтінен бірер көрініс. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, күшіміз бірлікте екенін естен шығармайық.